Мектептердің жаңа типтік жобалары, үш ауысымды оқытуды жою, еңбек өтілі бар педагогтарды аттестаттау. Оқу-ағарту министрінің Қарағандыдағы есеп беру кездесуінде мектептегі білім беру жүйесінде қандай өзгерістер күтілетіні туралы айтылды. Толығырақ алдағы сюжетте. Орын тапшылық мәселесі, үш ауысымды мектептер мәселесі Қарағанды облысына да актуалды мәселенің бірі. Енді өздеріңіз білесіздер, Қарағанды облысында біраз мектептер салынып жатыр. Десек те, қазіргі уақытта да бірнеше үш ауысымды мектептер бар, оның проблемасын шешу керек. Өткен жылы Қазақстанда 277 жаңа мектеп ашылды. Оның ішінде мемлекеттік, жеке және модульдік мектептер бар. Биыл елімізде 225-ге жуығы ашылмақ. Мұндай қажеттіліктің себебі туу көрсеткішінің жоғары болуынан басқа орбандалу, көші-қон процестеріне байланысты болып отыр. Биылғы жылы тағы да еңбекке баулу деген біз пәнді қайтарып жатырмыз. Білесіздер, бұл предмет художественный труд, көркем еңбек дейміз ғой. Қазір соны екіге бөліп, бейнелеу өнері 1 сағат және де еңбекке баулу 1 сағат бөлек биыл жылдан бастап кіретін болды. Бұл мәселеде осы жылдан бастап шешілейін деп жатыр. Тәрбие жұмысына да ерекше көңіл бөлінеді. Бұл үшін өткен жылы оқуға құштар мектеп жобасы аясында 2 миллионнан астам дана көркем әдебиет кітаптары сатып алынды. Асхат Аймағамбетовтің айтуынша, мектептерде өз келбетін өзгертеді. Қазір жаңа типтік жобалар дайындалуда. Өйткені ескілері қажеттіліктерге сәйкес келмейді. Бүгінде бір спорт залы жеткіліксіз. Кабинеттерді жабдықтауға деген көзқарасты өзгертпек. Асхана мәселесі де бүгін өте бір үлкен мәселелердің бірі. Мен жаңа да жолда келе жатқанда бірнеше ауылдық мектептерге соқтым, қарадым. Асхана бойынша бізде үлкен өзгерістер болады. Соның ішінде ас мәзірін ата-аналарға белгілі етіп, қол жетімді етіп беру мәселесі. Жалпы асханадағы ас мәзірін жаңаша біз денсаулық сақтау министрлігімен бекітетін боламыз. Жалпы асхананың жұмысын біз жаңғыртатын боламыз. Мұғалімдерге де қатысты өзгерістер болмақ. Елімізде 86 жоғары оқу орны мұғалімдерді даярлап, өткен жылғы сертификаттау мұндай оқу орындары түлектерінің жартысынан азы, шекті бал алмағанын көрсетті. Нәтижесінде сертификаттау тұрақты болады. Басқаларынан лицензияларды алып тастап, жоғары оқу орындарының саны 50-ге дейін қысқартылды. Жалпы қауіпсіздік мәселесі бойынша ротация директорлардың биылғы жылы өткізіледі. Қарағанды облысы бойынша жалпы 100-ге жуық директорлар ротацияға ұшырайтын болады. Соның бүгінгіні 30-ға жуығы ротация рәсімінен өткізілді деп бізге ақпарат беріп жатыр. 1 тамызға дейін осы жұмысты толығымен Қарағанды облысы жалпы республика бойынша аяқтау керек. Арман Қазбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5 арна.